Ассаламу алейкум, ардақтаған эфирде бірінші қарағанды телеарнасын ақпараттар қызметті студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Ауыл шаруашылығы қызметкерлерінің күні қарсаңында маусым нәтижелері мен қорытындыларына сараптама жасалды. Әдеттегідей сала үздіктері облыс әкімінің марапатына ие болды. Қарағандыға жұмыс сапарымен мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі төрағасының орынбасары Алик Шпекбаев келді. Бүлкілдер әнге салсам көмекейім. Кеншілер мәдениет сарайында елбасы қоры сыйлығының лауреаты Сержан Мұсайынның шығармашылық кеші өтті. Биылғы жылғы құрғақшылық үлкен көлемде астық алуға кері әсерін тигізді. Дихандар ағымдағы жылы бидай былтырғы жылмен салыстырғанда 15%-ға аз екендігін айтады. Дегенмен дәнді дақылдардың кем көрсеткішін көкөністер толтырды, дейді ауыл шаруашылық басқармасының мамандары. Сонымен қатар биылғы жылы ерекше тұқымды дақылдарда жеміс берген. Ауыл шаруашылығы қызметкерлерінің күні қарсаңында маусым нәтижелері мен қорытындыларына сараптама жасалды. Әдеттегідей сала үздіктері облыс әкімінің марапатына ие болды. Георгий Прокоп 67 жаста. Өзінің еңбек жолын 1965 жылы қарапайым жұмысшы ретінде бастаған. Бүгінгі күні бүтін бір ауылды жұмыспен қамтып отыр. Бірнеше шаруа қожалығын басқарады. Агрария саласының ардагері осыған дейін мемлекеттік марапаттауларға ие болған. Атаулы мереке қарсаңында Георгий үздік инвестициялық салым номинациясы бойынша марапатталды. Ауыл шаруашылық мамандары биылғы жылы жемісті болғандығын атап өтті. Себебі мемлекет тарапынан көптеген қолдаулар көрсетілді. Оның ішінде субсидиялардың арқасында жаңа техника алуға мүмкіндік туған. Надо сказать, что сельское хозяйство Карагандинской области. Қарағанды облысы бойынша ауыл шаруашылығы жоғары деңгейде дамып келеді. Сапа жағынан да, сан жағынан да жақсы көрсеткіштер көрсетіп келеміз. Мұның барлығы әрине көшбасшымыздың саясатының арқасында. Бүгінгі күні ауыл шаруашылығын дамытуға баса назар аударылуда. Мемлекет тарапынан үлкен қолдаулар көрсетілуде. Ағымдағы жылы жауын шашының аздығына қарамастан ауыл шаруашылық өнімдері жақсы көрсеткіш көрсетті. Яғни орташа есеппен 1 гектар жерден 10 центнерден бидай алынды. Жалпы биылғы жылы 710 тонна астық өндірілді. Еліміз әлем бойынша ұн мен астық экспорттаудан үздік ондыққа енді. Ал мал шаруашылығын дамыту былтырғы жылмен салыстырғанда 3%-ден аса жоғары деңгейді көрсетті. Аймақ басшысы Ерлан Қошанов атаулы мерекемен және бүгінгі жетістіктермен барлық ауыл шаруашылық қызметкерлерін құттықтады. Сондай-ақ әр азаматтың түп тамыры алтын бесігі ауыл екендігін атап өтті. Ауыл шаруашылығы күні, бұл мереке тек қана мен ойлаймын, ауыл еңбеккерлерінің ғана емес, бұл барша қазақстандықтардың мерекесі деп. Сөйткені бәрімізде ауылымызды айтамыз, ыстық ұя дейміз, алтын бесік деп қабылдаймыз. Түп тамырымыз ауылдан басталды деп біз мақтанышпен айтамыз. Сондықтан да бұл мереке барша қазақстандықтардың барлығымыздың мерекеміз. Елбасымыз бас айтқандай, ауылдың амандығы бұл алдымен еліміздің аман саулығы деп. Шарайсында ауыл шаруашылығы өнімдері қойылған көрме өтті. Салтанатты жиында ауыл шаруашылығына еңбегін сіңірген азаматтар мен ардагерлер облыс әкімінің алғыс хаттарымен арнайы сыйлығына ие болды. Мерекелік кеш барысында концерттік бағдарлама өтті. Айжан Ералқызы, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыға жұмыс сапарымен мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі төрағасының орынбасары Алик Шпекбаев келді. Шпекбаев қала әкімдігі жанында халыққа қызмет көрсету орталығында болып, ондағы мамандардың жұмысымен танысты. Агенттік төрағасының орынбасары жергілікті шенеуніктерге халыққа қолжетімді деңгейде қызмет көрсетуді тапсырды. Халыққа қызмет көрсету орталығындағы мамандардың пікірінше, мұнда көпшілік тұрғын үй мәселесі бойынша жиі келеді. Тұрғын үй алу үшін келген баспанасыз жандарды мекеме қызметкерлері тіркеп анықтама береді. Өтініш берушілердің арасында көпбалалы және әлеуметтік жағдай төмен отбасылар, мемлекеттік қызметкерлер көбірек тіркелген. Бүгінде 15 мыңнан астам адам кезекте тұр. Жылына 500-дей отбасы тұрғын үйге ие болады. Бізде нұрлы жер бағдарламасы бар. Өңірлерді дамыту 2020 жылға дейін 2020 бағдарламасы бар. Сол арқылы тұрғын үй беріледі. Бұл тұрғын үйлер үш банк арқылы беріледі. Жинақ жүргізушілер банк арқылы береміз. Қазақстандық ипотекалық компаниясы арқылы береміз. И Самұрық-Қазына арқылы береміз.
Агенттік төрағасының орынбасары Алик Шпекбаев халыққа қызмет көрсету орталығында бос орындарды тиімді пайдалануды ескертті. Бос орынға ЕГОВ порталына кіруге немесе интернеттік қызметтерді қолдануды үйрететін бұрыш ашып қойды ескертті. Сонымен қатар мультипликациялық үлгіде жұмыс жасалу керек. Ғимаратта электронды жүйемен жұмыс атқаратын қызметтер көрсетілмеген. Ал мемлекеттік қызмет алуға келетін халық тәртіп сақшыларының көмегін қажет етпейтін. Сондықтан полицейлердің бұл жерде артық екенін атап өтті. Зачем он здесь сидит? Мы говорим, открываем, когда полицейского здесь видишь, для чего он? Он же ничего, практически сидит и все. Все, правильно? Полицейский со всех сторон. Алик Шпекбаев қалалық әкімдіктегі халыққа қызмет көрсету орталығының жұмысын әлі де жетілдіру керектігін де жасырмады. Мұнда халық көп келетіндіктен уақыт өткізбей бар сұрақтарына бір жерден жауап алып кету тиіс. Қажет болса агенттіктің өкілдері мен сала мамандарымен бірлесе кеңес отырып, жүзеге асыру қажет дейді агенттік басшысы. Ну, посмотрите, вот возможность такая есть, вот, ну, вместе с нашей службой проведите это все, и вы будете знать ситуацию изнутри. Кто здесь бегает, там, кто эти вопросы решает, если есть. Если открыто, их не должно быть здесь. Жаңабек Наров, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Кеше кешкілік қаламызда жолаушылар автобусы өртенді. Абырой болғанда көлік ішінде тек жүргізуші мен кондуктор болып, екеуі де зардап шеккен жоқ. Қазір өрттің шығу себептері анықталып жатыр. Алдын ала болжам бойынша темір тұлпар сымдарының қысқа тұйықталуынан тұтануы мүмкін. Оқыс оқиға кеше кешкі 18:38 шамасында орын алған. Нөмірі 107-ші автобус Теміртаудан Қарағандыға бет алған. Өрт сөндіру қызметкерлерінің күшімен қызыл жалын 19:10 толығымен жойылды. Көліктің зардап шеккен жалпы көлемі 35 шаршы метрді құрайды. Облысымызда ағымдағы жылдың 10 ай ішінде автокөлікте 216 өрт оқиғасы тіркелген. Олардың негізгі себебі электр жабдықтарының ақаулықтары және отпен абайсыз қолдану. Авто жүргізушілерге көліктердің электр жүйесін қадағалауды ұсынамыз. Жөндеу жұмыстарын уақытылы жүргізуге және де салонның ішінде міндетті түрде өрт сөндіргіш болу керек. Қалалық жас тілшілер мен блогерлер слеті 3-ші мәрте жалауын желбіретті. Онда болашақ мамандарға кәсіптің ерекшелігі мен міндеттерін түсіндіріп қана қоймай, баспасөз саласының жай-күйінен сыр шертті. Атаулы шараға облыстық бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері, блогерлер, журналистика мамандығына бет бұрған 100-ге жуық студент пен жастар қатысты. Сондай-ақ арнайы шақыртылған қонақ белгілі журналист Асхат Садырбай болды. Облысымызда жас тілшілер мен блогерлер кездесу 3-ші рет өткізіліп отыр. Жыл сайын бұл шара танымалдыққа ие болып келеді. Аталмыш бас қосудың мақсаты ақпараттық салада қызмет етуші тараптарды бір орталықта біріктіріп, болашақ журналистерге бағыт-бағдар беру болып табылады. Медиа саласы мамандық қана емес, сондай-ақ жастар үшін жалпы көпшілік жұртшылық үшін сүйікті іс болып табылады. Бүгінгі кездесуге бұқаралық ақпарат құралдары мен жастар арасында құнды тәжірибе алмасады деп ойлаймын. Осындай басқосулар жаңа идеялар, мүмкіндіктер мен ұсыныстар береді. Себебі Қарағанды тек индустриалды ғана емес, инновациялық шығармашылық қаласы болып табылады. Елімізге белгілі журналист әрі тележүргізуші Асхат Садырбайдың айтуынша, мұндай басқосулар таптырмас диалог алаңы. Аталмыш кездесу жастарға қосымша білім, тәжірибе береді. Сондай-ақ көкейде жүрген көптеген сұрақтарға жауап алуға болады. Өзімізге қызықты өзекті тақырыптар төңірегінде ой қозғап, әңгімелесіп жастармен көптеген қажет ақпараттармен бөлісеміз. Меніңше, рухани жаңғыру бағытында мұндай шаралар көпті ұйымдастыру керек, өйткені шынында да жастардың көкейінде сауал көп, оларға мұндай кездесулер ауадай қажет. Кездесу барысында мемлекет пен қоғам және бұқаралық ақпарат құралдары арасында өзара іс-қимылдың тиімділігі талқыланды. Бұл сондай-ақ Қазақстан мен әлемдегі заманауи медиа арналарды дамыту үрдісі болып табылады. Осындай бас қосу тек жас тілшілер мен блогерлерге ғана емес, сонымен қатар журналист болғысы келетін жастарға да қызықты болды. Қапарова Жылдыз болашақта блогер болғысы келеді. Әлеуметтік желі арқылы елімізде болып жатқан өзекті мәселелерді жазатын болам, дейді Жылдыз. Бүгінгі слетқа қатысқаныма өте қуаныштымын. Слеттен түйгенім журналист пен блогердің айырмашылығын мен өте жақсы түсіндім. Бүгінгі слет сияқты жиналыстар жиі-жиі болып тұрса, біздің аларымыз мол деп ойлаймын. Тағда болғанын қалаймын. Сіз блогер болғым келеді осы слеттен кейін. Себебі блогер еркін өз көзқарасын еркін жеткізе алады.
Игі шараға Қарағанды қаласының ішкі саясат бөлімі және жастар ресурстық орталығы мұрындық болды. Қатысушылар осындай кәсіби форумдар жиі өткізіліп тұрғанын қалайды. Жиын соңында бақ өкілдерімен белсенді жастарға сертификаттар табысталды. Айжарқын Сисен, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Кеншілер мәдениет сарайында елбасы қоры сыйлығының лауреаты Сержан Мұсайынның «Бүлкілдер әнге салсам көмекейім» атты шығармашылық кеші өтті. Әнші Әміре Қашаубаев өмірі бейнеленген фильмнің саундтрегін орындап жұртшылықты тамсандырды. Кеш қонақтары әншінің жақындары мен достары болды. Рухани жаңғыру бағдарламасы шеңберінде ұйымдастырылған әнгеші дәстүрлі әнсүйер қауымның көңілінен шықты. Әміре Қашаубаевқа арналған көркем фильмнің түсірілімі қазан айында басталғандығы қазақстандықтарды қуантқан болатын. Ал қарағандылық тұрғындарды артынша екінші жағымды жаңалықтан қалдырды. Себебі жерлестері Сержан Мұсайын көркем фильмнің саундтрегін орындайтын болды. Дәстүрлі әнші жақында ғана Голливудтағы фильмнің түсірілімінен оралды. Кеншілер мәдениет сарайында әншіні қолдап жақындары келді. Қызметім Қарқаралыға осқанда Қарқаралы салтанат ансамблінің мүшесі болдым. Енді сол уақытта Сержан Мұсайынов кішкентай ғана бала еді. 6-шы класта оқитын орыс мектебінде. Соның өзінде әкесі Таранның арқасы ғой. Қазақ әніне деген, қазақ мәдениетінің құштарлығы керемет болды. Сонда домбыраны үйреніп алды. Ән салғанда сол кезде сыбызғыдай даусы бар еді. Сонан көп үміт күттіретін біз. Сонан Қарағандыға біз көшіп келдік. Мұнда да бізді жай қоймады. Көз көргендер ардагерлер ансамблін құрдық. Соның әншісімін, сонда Сержанның бүгінгі күнгі өзінің азаматтық жасындағы есеп беру концертіне зор қуанышпен келіп тұрмыз. Сержанның ізін басып шығармашылыққа бет бұрған жастар әншіге қолдау көрсетті. Олардың ішінде номер 2-ші өнер мектебінің 5-ші сынып оқушысы Ағжан Қали бар. Жасөспірім болашақта үлкен сахнаны бағындырып, әнші болғысы келетінін айтты. Менің анамда өнер жолын қуып, мені бала кезімнен әнге баулады. Маған жаныма ең жақын аспаптың бірі ол күмбірлеген домбыра. Ал арманымды айтар болсам, осы Сержан ағасында танымал дәстүрлі әнші болғым келеді. Бұл жолда әрине тынбай еңбек етемін. Мәдениет пен өнер, білім мен ғылым салаларында өзіндік үлесін қосып, жемісті еңбек етіп жүрген күміс көмей әнші өзінің тыңдарманын әлде қайда тауып үлгерген. Оны ән кешіне келген жанкүйерлердің қарасынан байқауға болады. Әншінің шығармашылығын ұйып тыңдаған жақындары да ізгі тілектерін білдірді. Соған ризамыз. Ал енді отанымыз тешіп болсын, осы келген халықтарымыз бәлі аман болсын. Бар айтарымыз сол енді. Сержанымыз ұлғадай берсін, көбейе берсін, несі өсе берсін. Әншінің орындауындағы әр туынды көрерменді тамсандырды деуге болады. Оның айғағы қатты соғылған қолпаштаулар мен қолдаулар. Әміре Қашаубаевқа арналған көркем фильмде Сержан Мұсайын «Балқадиша», «Дударай» және «Үш дос» әндерін орындайды. Ал фильм халықаралық аренаға ағымдағы жылдың соңында шығады деп жоспарланып отыр. Айжан Ералқызы, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Сондай кеше шаһарымызда 7-ші республикалық дәстүрлі әндерді орындаушылар конкурсының ашылу салтанаты өтті. Биылғы байқау мемлекеттік сыйлықтың лауреаты Жүсіпбек Елебековтің 113 жылдығына және елбасының рухани жаңғыру мақаласын жүзеге асыру аясында қолға алынған. Өнер бәсекесіне Қазақстанның барлық өңірінен жиналған орындаушылар қатысады. Әншілер домбыра, қобыз, сырнай аспаптарын сүйемелдеумен ән орындайды. Қазылар алқасына халық әртісі Қайрат Байбосынов төрағалық етеді. Конкурстың ашылу салтанаты көркен фильм көрсетілімен басталды. Онда қазақтың келі домбырасымен әлем сахнасында ән салып, ұлттық өнерді мойындатқан ақтаңгер әнші Жүсіпбек Елебековтің өнері өмірі баяндалды. Ең алғашқы байқау 1994 жылы бастау алған болатын. Содан бері дәстүрлі түрде үзілмей келе жатыр. Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Омарбек Варымбала бір кездері дәстүрлі ән байқауын ұйымдастыруда өз идеясын үлесін қосқан. Басында әрқайлы ой болды, қалай болар екен, бұл дәстүрлі түрде бола ма, болмай ма деген, бірақ мінекей сол мына
кереметтей әншілердің бірінші конкурсқа қатынасқаннан кейін әрі қарай оның жалғасы болу керек, дәстүрлі түрде болу керек деген сондай бір өзіміз шешімге келді. Мінекей сол дәстүр бүгінгі күнге дейін жалғасып, бүгін енді қарап отырсақ 7-ші республикалық конкурсқа бүгін барлығымызда бір осы жетіп қуанып отырмыз. Дәстүрлі ән мәдени шараның басты бағыты – дарынды жастардың шеберлігін ұстау, қазақ халқының әндерін, шығармашылығын насихаттау болып табылады. Сонымен қатар, конкурс өсіп келе жатқан жас буынның рухани жан дүниесін тәрбиелеуді мақсат тұтады. Ал әділғазылар алқасының белді де беделді мүшесі, халық артисі Қайрат Байбосыновтың айтуынша, дәстүрлі әнге келгенде Қарағанды облысы бірінші орында тұр. Енді осы негізі бірінші орынды Қарағанды өңірі алып тұр. Қалған облыстарда жоқ деп айтуға болады. Шымкент, Жамбыл өңірлері не кейде айтамын мен сіздерді ашу керек қой дәстүрлерді деп. Сон қолға алып өткені кадрлар жіберіп жатырмыз ол жаққа оқытатын. Дегенмен ептеп тамтымдап шығып жатыр. Осы республиканың барлық өңіріне жалпы қазақтың өнерін сіңіру мақсат қой бізде. Ал енді жаңағы Қарағанды өңірі негізі бұл тарихи жер, тарихи өңір, небір өнерпаздар. Биылғы жылы конкурстың жүлделі орындары үшін еліміздің түкпір-түкпірінен келген 18 бен 35 жасқа дейінгі 31 талапкер бақталастыратын болады. Олар қазақ композиторларының әндерін домбыра, сырнай, қобыз аспаптарының сүймелдеуімен орындайды. Байқау екі айналымнан тұрады. Үміткер әр кезеңде үш шығарманы жатқайтады және берілетін уақыты 15 минут. Сондай-ақ үш шығарманың біреуі Жүсіпбек Елебековтің репертуарынан болуы қажет. Ал үшінші ән өз таңдауы бойынша еркін тақырыпта болмақ. Байқау екі күнге созылады, яғни қарашаның 17-сі шараның жабылу рәсімінде жеңімпаздардың гала-концерті өтеді. Айжарқын Сейсен, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қазақ тарихын сөз өнерімен ғана емес, ұлттық қолөнермен де дәріптеуге болады. Нөмірі 92-ші гимназияда жасөспірім қолөнершілердің көрмесі өткізілді. Біз Ұлы дала баласымыз атты көрмеде мектеп оқушыларының ұлттық үлгіде жасаған бұйымдары көрсетілді. Шара аясында балалардың 20-дан астам авторлық жұмысы да көпшілікке ұсынылған. 92-ші мектеп гимназияда этнографиялық музей 20 жыл бұрын ашылған. Мұнда оқушылардың өздері жасаған төл бұйымдары қойылған. Онда әр композиция тарихтың әр кезеңіне хабар береді. Оқушылардың айтуынша музейде көздің жауын алатын дүниелер мен дәстүрлі көрме жастарды патриоттыққа тәрбиелеп, өнерін ұштай түсуге жетелейді. Осы көрменің негізгі мақсаты ол тарих қойнауынан сыр шерту және ғажайып көріністерден көз жүгірту болып табылады. Осы біздің көрме рухани жаңғыру бағдарламасының аясында жүргізіліп жатыр. Біздің көрмеде 8-ші, 9-ші, 7-ші сыныптардың балалары атсалысып, осы барлық композицияларды жасап көрмен назарына ұсынудамыз. Шара барысында оқушылар қонақтарға жол көрсетіп, өздерінің өнерлерімен таныстырды. Онда еліміздің бай тарихын көз алдыңа әкелетін дүниелер жетерлік. Көрмеге жоғары сынып оқушылар қатысып, екі ай бойы дайындалған, ал мерекелік шара үш тілде өткізілді. The history of Kazakhstan is rich with great people, nice butchers, and outstanding talents with which have played a crucial and significant roles of development of the states. Көрмеде оқушылар төл тумаларын көпшілікке таныстырғанда халық музыкасының әуен ойнап тұрды. Көрермендер шара барысында сахналық үйлесім мен қойылым көргенде әсерде қалды. Мұражайдың негізін қалаған бейнелі өнердің маманы ардагер ұстаз Қарлығаш Терлікбайқызы. Ал бүгінде тарих пәнінің оқытушысы Бағдат Мақтупова жетекшілік етеді. Мұражай бұл мектептің ішіндегі тәрбие бесігі деп айтуға болады. Өйткені мұнда біз жеткіншектерімізді оқушыларымызды рухани тәрбиеге баулаймыз. Сондықтан да бұл ұлттық деңгейде тәрбиелеуге оқушыларды жас ұрпақты ұлттық рухта тәрбиелеуге бұл көрменің алатын орны өте зор. Оқушылардың көрмеге қойылған еңбектерін халықаралық ұйым ЮНЕСКО-ның өзі алғыс хатпен марапаттаған. Музейде көрнекті бұйымдар халықаралық журналдарда да жарық көрген. Көрме ата-аналар, ұстаздар, оқушыларға 3 күн бойы көрсетілді. Дәстүрлі мереке алдағы уақытта да жалғаспақ. Жаңабек Нарыш, Сергей Высоков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады.
Әдеттегідей жаналықтарымыздың толқыныстасын арнамыздың сайтынан табыласыздар. Мен өздеріңізден қорқытасамын. Амандықта жүрсеңізші.